Жаңа жыл басталысымен еліміздің бірқатар заңнамалары өзгертілді. Соның ішінде салық жүйесіндегі кей баптар күшейтіліп, уәкілетті органдар, асабалар мен өнер адамдарының, тіпті такси жүргізушілерінің тапқан табыстарын есептейтін күн туды. Олар кәсіптерін заңдастырып, табысының белгілі бір мөлшерін мемлекетке беруі шарт. Заңның орындалуын салықшылар биылдан бастап қатаң қадағаламақ. Алайда бұған келіспейтіндер қандай уәж айтады? Тараптардың пікірін тілшілеріміз аралап көрді. Ғазиздің жолаушылар тасымалдап жүргеніне бір жылға жуықтаған, жұмысынан шығып қалғандықтан амалсыз осы қызметмен отбасын асырап жүр екен. Сондықтан бала шағамның аузынан жырып, салық төлей алмаймын дейді ол. Оның үстіне көше жағалап жолаушы іздейміз деген жігіт ағасы табыс салығын салмас бұрын таксилерге жағдай жасалу керек деп есептейді. Оған менен қарсым шыны керек. Ипаш деген таксистерге. Ол ашсын таксопарк, пожалуйста. Да, соның ішіне кіргізсін бәрін. 2000-3000 тапсаң таптың, таппасаң ол да жоқ. Күнде бола бермейді, ескі машина бұзылар. Кредитке мынандай новый машина сатып алуға жағдайымыз келмейді. Алайда заңның орындалуын қызылордалық тәртіп сақшылары бастап та кетіпті. Себебі өзге өңірлердегідей емес, мұнда таксилер қарапайым көліктерде мынадай белгілерімен ерекшеленеді. Сондықтан да болар, үйімізге дара кәсіпкер ретінде тіркеліп, салық төлеуді ескерткен арнайы хат келіп жатыр дейді жүргізушілер. Енді естіп отыр, мазалап жатқан нелер бар, камерамен түсіреді, үйлеріне хат жібереді, сондай-сондай. Ол бәрі бірден болып кетпейді, жаймен-жаймен болатын нәрсе. Салық төлеу керек болған кезде бізге бірінші условия жасау керек. Ол біз тиіп қашып жүріп, әр жерден бір клиент аламыз. Ол қалай болады сонда? Басы жоқ, аяғы жоқ, ипі ашамыз деп айта алмаймыз біз. Такси жүргізушілер түгілі қайыршыларда салық төлемек, яғни көпшіліктің мазасын алғандарға айыппұл салынады. Тіпті шоу-бизнестің қазанында қайнап, тойдың сағасына су ішіп жүрген өнер адамдарында табыс салығы айналып өтпеді. Бірақ бұл мәдениеттің өркендеуіне балта шабу деп есептейді Нұрлан Еспанов. Негізі өнерге тиісу деген ол сөздің шыны керек мәдениеттің өлгені деген сөз ол. Жалпы енді өнердегі азаматтарға тимей қойып қойдық қой. Өйткені өнердегі адамдарға, азаматтарға жағдай жасалып жатқан жоқ қазір. Бір жерде тіркеліп тұрмаған неге қатты ренжиді ертең салық сұрасаң. Сендер бізге жұмыс тауып беріп жатсыңдар ма деп. Ал біреуден салық алу үшін сен оған жәнілегі жағдай жасап беруің керек қой. Ол салық алатын жағдайға жеткізіп беруің керек оны сен. Болмаса бізге той тауып берсін. Бізге жәнілегі үлкен-үлкен банкеттер тауып берсін. Сол жерден біз оған салық төлейік. Айлық табыстарын жарияға жар салып, салық төлеуге асабалардың көпшілігі де құлықты емес. Ол өнер адамдарының салығын төлеу, ол қалай етсем екен, оны бақылау мүмкін емес сияқты. Біріншіден, екіншіден, біз өзіміздің қазақ тарихына үңіле кетсек артқы жағымызға. Кезінде білесіздер, жаңағы шал ақын бар, жаяу мұса бар, ақан сері бар, солардың кездерінде де ол кісілер керемет сері болған, бүкіл халық білетін болған. Бірақ сол кісілерден бастап хандар оларға салық төлетіп келеді. Салықты тек қана өзінің деңгейінен асып, бір үй бала шағасынан асқан кезде ғана төлейді. Ал шоу айтыста Аққанат, әзіл әлемінде автомат атанып жүрген Қанат Әлжаппаров өзгерістерге оң көзқараста. Тек ай сайын әр асабаның қалтасын кімнің және қалай есептейтіндігі ол үшін түсініксіз. Мен де той басқаратын адам бірім, егер салық төлесін деп заңдастырып, шынымен де біздің төленген салығымыз үкіметке түсетін болса мен қарсы емеспін. Ол мен төлеген салығым ертең әкешіме барады, пенсия болып, басқа да әріптестерімізге айлық болып барады. Бірақ енді тойға шықпай қалсақ қалай болады? Ол да ұшым әр асабаның артында бір салық қызметкер жүру керек қой. Ал салық комитетіндегілер айлық табыстың есебін шығаруды әркімнің өз жауапкершілігіне жүктеп отыр. Олардың мәліметінше заң шыққан 20 жылдан аса уақытта елімізде көптеген өнер адамдары мен асабалар, такси жүргізушілері дара кәсіпкер ретінде тіркелген дегенмен әлі де болса жалтаратындардың бар екендігін жасырмады. Ал енді ескертуге құлақ аспағандарға қолданылатын шара да қатаң болмақ дейді мамандар. Дара кәсіпкерін есепшотын жабамыз. Есепшотын жабамыз. Мүлігі болса мүлігін шектейміз. Содан кейін мүлігін төлемесе, жаңағы айыппұлды төлемесе, оны сатамыз, аукцион арқылы сатамыз. Салық органдар, жаңа айтылып кеткендей, біз жазала емес біздің міндетті. Сол себептен біз визуалдық бақылау деген бір құрал бар бізде. Біз шығамыз, қалаға шығамыз, визуалдық бақылау жасаймыз. Жалпы өнер адамдары, асабалар, такси жүргізушілері болса да, дара кәсіпкер ретінде салық органдарына тіркелу шарт. Былтырдың өзінде олардың жеке табыс салығынан мемлекетке 40 миллиард теңгеден аса қаржы түскен екен. Мөлдір Қожахметова, Диас Нұрақын, Қайрат Абаев, 7 News Қызылордадан.